Армысыздар қымбатты көрермен, мен бүгін Алматының ең адам көп жүретін және ең креативті аймақтарының бірінде тұрмын. Бұл жердегі ғимараттардың қабырғаларында өнер туындыларын көрсек, жан-жағымызда қызықты инсталляциялар қоршаған. Бүгін мен сіздерге осы Алматының стрит артына шолу жасаймын. Бізбен бірге болыңыздар, бастайық. Арбаттың қақ төрінде орналасқан бұл мурал Алматының символына айналған барыстың заманауи бейнесі. QR-код арқылы әрбір өтіп бара жатқан адам туындының авторы мен идеялық мазмұнымен таныса алады. Алматы көшелеріндегі арт объекттер туралы. Мынау алма сияқты немесе қабырғаларда салынған муралдар туралы. Сіздің ойыңыз қандай? Алматының осы инсталляциялар Алматының көркін ашады деп ойлайсыз ба? Иә, көркін ашады. Әр нәрседе әртүрлі не деймін андай ой жатқан сияқты да, арт объектте. И әркімге әрқалай ұнайды да ол. Солай әртүрлі көп болса да жақсы сияқты. Панфилов көшесінің бойымен серуендеп келе жатып, түрлі түсті өрнекпен безендірілген алмаларға көзіңіз түседі. Бұл Алматының символын заманауи стильде жеткізген ерекше арт жоба. Әр алма суретшінің қалаға деген өзіндік көзқарасын ашады. Сіз осы стрит артты дамыту керек деп ойлайсыз ба? Сізге өзіңізді осы көшелерде көрген ұнайды ма? Білмеймін. Мен жан-жағыма көп назар аударамын. Мысалы, мынау Алматы туралы айтатын болсақ, осындай суреттер сізге бір шабыт бере ма? Мүмкін Алматының бір атмосферасын келтіріп тұра ма? Тұр. Мен жалпы сондай адам, көп нәрсеге мән бермеймін. Тұрса тұрсын, тұрмаса қойсын деген. Алматы өнер мен шығармашылықтың қалаға айналған көрінісі. Бұл қаланың жүрегі өнер деп соғады, ал сол өнерді тудыратын оның тұрғындары. Сондықтан Алматының шынайы жаны мен жүрегі өзінің талантты, шабытты халқы.